Оңтүстік Қазақстан облысы Түлкібас ауданының Даубаба шатқалында іс-түссі жоғалып кеткен 56 жастағы Әшіркүл Баймұратова мен 7 жасар Инабат Іңкәрбектің денелері бүгін табылды. Олардың өлі денелері Даубаба шатқалынан шығыс-шақ бетке қарай 10-12 шақырым жердегі Қарақуы шатқалындағы құздың төменгі жағынан табылған. Оқиғаның нақты қалай болғанын әзірге ешкім дөп басып айта алмай отыр. Қатты нөсерлі болған қараңғы кеште үйді таба алмай адасып кетіп, жартастан құлауы әбден мүмкін деген болжам бар. Белгілісі мәйітте зорлық белгілері жоқ деп отыр тергеушілер.